Сапалы жарық, таза су, асфальт, жол сұраған қалалықтардың басым көбі шаһарға кейін қосылған елді мекен тұрғындары. Кезінде елсіз белге ел қондырып, коммуникациясы жоқ жерге үй тұрғызған қандастары. Жыл сайын қала шетіндегі елді мекендерге өркениет жетістігі жылжып жақындауда. Алайда балалары балшық кешіп, электр қуаты шам жағуға зорға жететін тұрғындар қала әкіміне тағы да жанайқайын жеткізді. Бұл жолғы жиын ұзын сонар баяндамамен емес, қызу пікір алмасумен өтті. Атқарылған шаруалар жайлы азған ақпараттан кейін тұрғындар өз мәселелерін ортаға салды. Абай ауданына қарасты Жаңаталап елді мекенінің іргесінде отанына оралған қандастарымыз қоныстанған. Олардың көбі өз қаржысына үй тұрғызып алғанмен жердің құжаттарында олқылықтар бар. Заңды тұрғылықты мекенжайы болмағасын әлеуметтік көмектен құр қалуда. Өз құжаттар мен көшелерге трансформаторлар құрып, жарық жүргізіп және тас төсеп өз күштерімен істеп жатыр. Мынау жер мәселесі шешілмегеніне байланысты әлеуметтік көмектерді ала алмай жатыр. Соған көмек берсеңіздер екен. Шымкент қаласының өз алдында бөлініне байланысты 2018 жылы 1998 айында арнайы комиссия құрылды. Қазір жұмысын жасап жатыр. Біз сәуір айына дейін түгендеу жұмыстарын жүргіземіз. Біріншілігі үшін 2 жылда құжаттарды рәсімдейміз. Одан кейін барып әр азамат өздерінің қабылдау уақытын жасағаннан кейін түпкілікті мемлекеттік акті беруге біз дайындаламыз. Оған енді әрине уақыт керек. Ол сіздердің алдарыңызда мен бір емес бірнеше рет келдім. Бұл жөнінде түсіндіріп айттық. Аудан прокуроры болды, жер басқармасынан келді. Енді ол құжаттардың барлығы жер басқармасына өткізілді. Бұл жұмыстар қазір жалғасып жатыр. Тек қана уақыт керек, уақыт болғаннан кейін бәрін рәсімдеп береміз. Жиынға келген Малика Төлегенова ауылының қақ ортасында шаруа қожалығының тұрғанына наразы. Оның айтуынша жеке кәсіпкер елдің берекесін алуда. Неге біздің ауылдың ортасына жаңағы доңыз шаруашылық қожалығына жаңа рұқсат бергендеріңізге мен сәл көңілім толмайды. Мысалға мектепке орын табыңыздар, мектеп соғып береміз дейді. Дәл сол ауылдың қақ ортасы сол жерге мектеп соғылса болады ғой. Олар 49 жылға жалға берген менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын мен. Олар білгендерін жасап жатыр. Жан жағын бәрін қоршап алған, жердің бәрін қазып, балық несін жасап қойған. Мысалға мысықтары да көп, жаңа иттері де көп. Қазір жабайы мысықтар біздің төңірегімізде басып кетті. Енді ол фермаға да бардық. Ол ферма бұрын берілген жер. Енді ол жерде тек қана балық шаруашылығы мен мына енді сүт товарлы фермасы ғана жұмыс істейтін болады. Ол енді алынған, ол жерлерін бәрі қоршалған. Кәсіпкерлер өзінің арғы жақ кәсібін жалғастырып жатыр. Сол халықтар жұмыспен қамтылады. Сүт товарлы фермасы мен балық шаруашылығы демалыс орны болады. Болды. Оларды да құртыңыздар. Жақсы. Оларды да құртыңыздар. Құртылмаймыз апай. Ауылдың ортасында болмайды ондай, болмайды. Ол жұмысын жасап жатыр. Неге құртамыз оны біз? Кәсіпкерге қалай кедергі келтіреміз? Жаңаталап жақта ағын су жоқтың қасы. Сол жердегі қариялар Бадам өзеніне тоған салып, елді мекенді көгертуге болатынын жеткізді. Бастаудың бәрінде қазір тасалы бар, басқа бар, сонымен төмендеп кеткен. Қазір 5-6 жыл болды, бәрі жерден ысқылғыштың арқ басқа бәйтіп, ағыротын үйін айналасын, кейлі болмаса жаңағы шетін суды соған қолданып, сонда қиындап көп атыр. Сол судың бас жағына негізінде сару жүйінен салыну керек па, басқа керек па, оның жылда жаңағы жерде таспа мектеп не қылады? Мына Бадам тентек өзен бір күні су көп келеді, бір күні аз келеді. Алады да келеді де қайтадан оған қаржы жоқ жаңа. Осыны ескеріп бір соны келешекке мына биыл болмаса енді жылға ма арғы жылға ма істейтін бір сару жүйені жасаса. Енді келешекте бұл енді шешімін табатын шығар енді. Түсіндім, өткенде мына жерде төмен түсіп кетті ғой енді. Иә, төмен түсіп кетті. Білем, хабарым бар. Хабарым бар, көрдім. Біз соны мемлекеттік меншіктің балансын алдық. Енді рәсімдеу құжаты енді бітті. Ол бұрын енді құжат болмағаннан кейін оған қаржы бөле алмаймыз. Осы жерде жұмыстар жүріп жатыр. Рахмет. Шымкентке кейін қосылған елді мекендердегі мәселенің негізі инфрақұрылым аясында. Кезінде өзге аудан еншісінде болған ауыл тұрғындары қара жерді қоршап үй жай тұрғызған. Қалада отырған соң өркениет жетістігіне қол жеткізгісі келеді. Бұл сұраққа қала әкімі Ғабидолла Әбдірахым өз жауап берді. Негізі заң бойынша үй соғу үшін бірінші жерде жол жүргізілу керек, су жүргізілу керек, свет жүргізілу керек, содан кейін ғана үй соғылу керек. А сіздер мыңша, мың адамдар үй соғып алады, и келесіздер бізге. Әрине, біз оған жоқ деп айтпаймыз. Біз сіздерге жолдарыңызды жасап береміз, суды да кіргізіп береміз, газды да кіргізіп береміз оның бәрін.
Мегаполис басшысы қаланың даму жоспарымен бөлісті. Шымкент жер көлемінен еліміздегі ең үлкен қала. Жалпы аумағы 117 мың гектарды алып жатыр. Сондықтан барлық жерді бірдей қамту мүмкін еместігін тілге тиек етті. Сонымен қатар алып шаһарға ауқымды қаржы бөлініп жатқандығын жеткізді. Былтыр қаланың бюджеті 150 миллиард теңге болатын болса, келесі жылға біз 770 миллиард қойдық, 20 миллиардқа көбейді. Келесі жыл одан да көп болады. Сондықтан әрине мына Абай ауданы, осы сіздердің тұрып жатқан ауылдарыңыз мәселелерін бәрін біз білеміз. Өте қиын жағдайда көп көшелер, ауылдар, бірақ соны бәрін енді біз жасамаймыз деп айтып жатқан жоқпыз ғой. Біз оны жасаймыз. Бірақ бізге біраз уақыт керек. Абай ауданында 2000-нан астам үйдің төл құжаты жоқ. Осы аудандағы 915 көшенің тең жартысы ғана асфальт жол, 42% тас төстелген, қалған 9%-дағы тұрғындар топырақ кешіп жүр. Кенжехан Дүйсенбі, Батыр Оразбек, Бақыт Байларов, Тұран Ньюс.